Сәлем қыздар. Бүгін жұмыртқасыз, дрожжсыз жет-желпек істейтін боламыз. Бұл жерде бізде жарты қасық тұз, бір үлкен қасық құмшекер, сұйық май, 3 қасық үлкен қасықпен, және де сүт. Менде үлкен стакан 300 мл. Бір стакан жылы сүт болу керек. Менің сүтімнің ерекшелігі, менде уыз сүт. Уыз. Сіздерде уыз сүті болмаса, жай сүт қоса беріңіздер, бірақ жылығып. Қопсытқыш және бір стакан су, жылы су. Осымен жақсылап илеп, қолға кішкене жабысып тұратындай қылып, қамыр илейміз. Ол қамырдың үстіне бір қасық сұйық май қосып, тағы да бастырып, 10 минутқа тындырып қоямыз. 10 минуттан кейін қамырымызды қайтадан басып, жақсылап, тағы да 5-10 минутқа тындырып қоямыз. Бұл қамырда қопсытқыш болғандықтан тез дайын болады. 5-ші айына жақсы кетеді. Міне дайын. Мен бұл жерде жет-желпекті дайындағаннан кейін бұны біз тараттық. Қазақ болғаннан кейін бұны таратамыз, қабыл болсын деп. Және одан бөлек, жет-желпектен бөлек 2 кішкентай зуала бауырсаққа қалдырдым. Дәмін көрейік деп, өйткені жет-желпекті өзіміз дәмін көре алмадық. Сондықтан қалай шықты уызбен деп. Өте керемет болды. Қыздар, уыздарыңыз жоқ болса да, магазиннің сүті болсын, үйдің сүті болсын, жақсы шығады. Бірақ сүтпен айранды ешқашан біріктірмеңіздер, және қаймақты да біріктірмеңіздер. Өте қатты болып шығады. Ал жұмсақ болу үшін сүтіңізді суыңызбен, осылай сұйық маймен пісірсеңіздер де әдемі болып шығады. Және қопсытқышты ұмытпаймыз, разрыхительді. Бір қасық жетеді, кішкентай қасық. Шелпек істемесеңіздер де, бұл жерде бауырсақ істесеңіздер де болады. 5-ші айына жақсы кетеді бауырсақ, ыстық бауырсақ. Ал қыздар, сендерге сәттілік. Келесі видеомды күтіңіздер. Уыз сүтінен жұмыртқасыз әдемі булочка істейтін боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай өте керемет болып шықты. Дәмі де керемет. Майды қыздырып, сұйық майға қуырып, осылай қуырып алатын боламыз. Күшті болып көтеріледі. Ал қыздар, сендерге сәттілік, бізге ас болсын.